Жақсылық Нұрсұлу жалпы медицина факультетінің 342 топ студенті. Өкпе аускультациясы. Енді біз өкпенің аускультация жасалатын нүктелеріне тоқталамыз. Ол бірінші бізде бұғана үсті ойығында орналасқан симметриялы нүктелер. Келесі нүкте ол бізде линия стерналистен, яғни төстен 1 сантиметрге солға және оңға, және бірінші қабырға аралығында. Симметриялы тыңдаймыз. Келесі нүкте үшінші. Ол бізде парастерналис, яғни линия парастерналис пен екінші қабырға аралығында. Келесі нүкте бізде ол линия медиа клавикулярис және де үшінші қабырға аралығындағы аускультацияны тыңдайтын нүкте. Мына жерде. Және де симметриялы түрде. Дұрыс осы нүкте. Келесі тыңдайтын нүкте ол бізде бүйірде орналасқан. Бұраламыз кішкене. Линия медиа аксилярис және де 8-ші қабырға аралыққа дейін. Осы жерден тыңдаймыз. Және симметриялы келесі жағынан. Енді келесі бізде өкпе артындағы нүктелер. Бірінші жауырын қырының үстін тыңдаймыз. Және симметриялы екінші жағын тыңдаймыз. Одан кейінгі нүктелер жауырын арасындағы нүктелер. Және жауырын асты. Жауырынның астындағы нүктелерді тыңдаймыз. Бұл бізде аускультацияның соңғы нүктесі. Жасалған аускультацияның нәтижесі бойынша қорытынды бізде тыныс визикулярлы, яғни нормада.